Мәссаған күштеген ғой. Абыла жай айдашы, жай. Қорқа бермеш. Білеміз ғой. Жетіспісің. Абыла ана алдыңдаған, абыла. Қайсысы? Болды, ар жағында ана ұзынды басасың. Мына ұзын ба? Ей. Ай, бітпеңіздер. Өз осындай бар. Масқара ят болды ау. Сіз айта беріңіз, жаңа не дедіңіз? Енді сіздер біздерден Chevrolet Onix автокөлігін және де Chevrolet Cobalt автокөліктерін 600 мың теңге жеңілдікпен ала аласыздар. Күшті ғой. Chevrolet Onix-тің бағасы 6 миллион 990 мың теңге, Cobalt-тың бағасы 6 миллион 590 мың теңге. Күшті ғой. Әрине. Күшті? Тест-драйв жасап көрулеріңізге болады. Айдап көрейінші мен? Қатын осы керек емес ау. Құрыш, қай жақтағын айтпай. Басқаша екен бұл ма кәдімгі? Түсіндегі өңімде де болатын болды ғой. Не түс көрдің? Ар жағындағы басасы қайсысы ма, ұзын ба? Ай, бітпеңіздер. Өз осындай бар. Так, дайынсыңдар ма? Дайынбыз. 1, 2, 3. Мал болам десе демді. Ұйықтамашы шені, сен ұйықтамай қойшы. Дем дұрыс емес, осы баланың бар ғой. Емдет дедім мұнан. Бите сені, мұсырды алда далаға бар, төкпіш, сүйтші. Сәл таза ауа жұтсы. Сүйтейін да. Ана жерде тұр мұсыр. Зәрен ала дей. Я. Ой! Ой, бұрмай, мұнау. Құста. Тиме қалды, әкелі бірге. Не қылды, ұйықтады ма? Бала ұйықтады, төбедегілер ұйықтамай жатыр ғой. Еркек бар шығар үйінде. Ей! Мен де еркекпін де. Тілің шығайын деп те, көрсейін ба еркек екенімді? Дәлелде онда. Тая жемегеніңе біраз болған ғой сенің. Ұрып дәлелдейсің бе сен? Содан басқа не келді қолыңнан? Болды ғой, аузың жапса, мынау тиеді ғой қазір, тошын тиеді ғой қазір. Витамин алсай, таза еркек боласың ғой. Витамин? Продукт алмай, сол витаминді алып, жеп отырайық соны. Тамақтың орнына соны жейік онда. Бір тойып тамақ жеп жүріп біз. 24 айға бөліп төлеу болып жатыр ғой. Қой, аласыз сеш. Алсай 24 айға. Еркек болайық бізде. Көрші. Саламатсыз ба? Саламатсыз ғой. Не болып қалды? Астыдағы көршілеріңіз ғой. Ұйқы бересіздер ме, өтініш? Еркек тұрады ғой біздің үйде. Витамин алсай? Ма? Рахмет. Бойдақпын ғой. Қолға қуат берсін. Қатын. Кема арқамды көппіш. Кеше баняда күйіп қапты. Бір тышқан көтін көріп жара бопты деген сияқты. Көп сөйлемешей. Көрсей келіп, арыңдамай. Ойбай, мынау. Немен күйдіргесіңдер, Күйген ғой, сонсын ғой, жаным шығып жүрген. Терісі түшіп қойған ғой, кәдім арқаның. Тышқан көді деп отырсың ғой сен, айбын. Мына бала әлі ұйықтап жатыр ма? Ей! Көрдің ба, әжіптер? Маз ба бірдеңе жағы көрек енді? Жақсы, маз ба бірдеңе жақшы сон. Не болды? Мына балаң нақұрыс болып қалған ба? Арқамнан сақ бала салды ғой? Ай. Соның бәрі балаңның арқасы ғой, Арқам-ай. Арқалаған арқам-ай. Еркем-ай дейтін өлең емес пе, незі? Арқалаған арқамды. Арқалатсам беккен-ай. Тұз себесің ғой енді? Ай. Қамшын әкпеп, қамшын. Қазір осамыз. Не дейтін мынау? Алло, отағасы. Не болды, сразу айт. Мамам қарызға ақша сұрап жатыр. Қанша? 200 мың теңге. Дауысың естілмейді. Алло. Мына жазуыңды көре алмай отырмын, көзім нашарлап қапты мен. Давай. Жантыма бірдеңе. Ашы жоқ кезде. Мамама дейді ғой.
жүрейін сол енеме ақша қалай сене сәлем бердік анасы ба міне 200 мың теңге мына жерде өңшең 2000 мыңдықтар екен бопты рахмет жақсы сау болыңыз мама папаға пранк істейді не пранк мына сорлы көл дарияға батпасын қазір мама сіз жалғастыра беріңізші сен қаға мен қазір шығып келейін не істеп отырсың су ішесің ба балаңның істеп жүргені ғой тазик сабының дайында ой сорлы шыжың Жай. ой ұяттағы Жай. ой мына ой мал жаны бар адам құсап шықсай праңдың атасына айуан сүт қос папа не қыз залға бара жатырмын ақша бересіз ба берейін қанша білмеймін ғой залға төлейтінің бар киім анау мынау алатын шығарсың 100 мыңдай ма аударып жіберем жарай ма болды қазір аударып қоя салайыншы рахмет бара ғой мынадан кейін күніге залға барамын ғой мен молодец залға баратырмын дегеніне енді сонша ақша аударасың ба тыныш отыршы ей компьютер ойнайын деп отыр ма бала залға барамын спортпен айналысамын деп отқан жоқ па жүді барсын жетісіп қалыпсыңдар ештеңе алмайды жаңалықтарым басталып кеткен шығар ей неғып отырсың сен ей не қылды не болып жатыр ей мынау отыр ғой әлі залға барам деп едің ғой сен дұрыс қой залда отырмын ғой сонда сен мені жегіп жібере салып тұрсың ба қазір қолға шығасың жайша қолға шығып не қыламын мына қолды көресің қазір берге жаным қарындасым түрің солың ғой сен кеше дем валентинде біреу солдырып жіберді ма Не айтып отырсыз? айып етпе жаным көңілсіз болып жүрмеші мен саған шашлик берейін шашлик жеп алшы Сосын мен қалай өтеймін? келісе береміз қарындасым келісе береміз оның бәрі шашлик жемейтін болдың ғой Жайша? жеңген келіп қалды кете тұр өзім шақырамын Ассалаумағалейкум. уағалейкум ассалам Еттеріңіз халал ма? халал ғой Бопты онда ма? ей мал харам десе кетіп қаласың халал десе аласың ғой Сондай ма? ажыратып алсаң айбын ау Берса тауға шайын жатыр класстастармен. Соны пландап қойдық қой. міне шығасың гәп әңгіме әшейін гәп демекші ана гәптің өзін ұйымдастырып алыңдаршы ватсапта қалады ғой сол күйі мына тұрған балияға барамай жүрсіңдер ғой әлі қатындарыңнан қорқып інім мына шашликтерді бар ғой пісіріп жейсің ойбай мынаның дәмі бар ғой мынаның дәмі шикідей ше шикідей ей шикідей қалай болады екен дәмі айтып алайын да шикідей жемесең інім мына шашликтерді көріп тұрсың ғой 5-6 түрі бар енді көрмейсің Жайша? бәле акция қойып жатырмық қой біз Шымкент бойынша біреуін алсаң біреуі тегін 500 теңгеден Кусковойдан басқасының барлығына жасталап 2 адресіміз Шымкент кәуап ертеңнен бастаймыз оразаңның соңына дейін ұрайын деп тұрық қой Оразадан кейін ше? оразадан кейін де ұра береміз шақырып атса шашлик туралы айта берейікші осы папа қызық болып кетті да негізі мен сүндеттелген кезде ше жиналған ақшаға не істедіңіздер көлік алып алдық қой үйге семеркіні пайдасы тиіпті да тиді ғой пайдаң мен сүндеттелген кездегі ақшаға не істедіңіздер сен сүндеттелген кезде үйге мебель алдық люстра алдық өзіңе велик алып бердік қой мына екеуі болмаса үйдің сәні кірмейді екен да екеуі деме екеуінікі десей ош мен саған күліп қойдым нема мен сүндеттелген кездегі ақшаға не алдыңыздар сен сүндеттелмедің ғой сен айтпақшы ұмытып кетіппіз ғой зоры әкесінің аузы мынаны ешкім естімесін как раз сен сүндеттеп кредит жауып алайық онда ей жақсы мен шақырайын уже ма сүндеттейтін адамды ештеңе де керек жоқ десе мен өзім сүндеттеліп қойғам қанша ақша жиналды сонда 100 теңге түскен не істедің ғой Гигстриттен гигабайт аламын деп отырмын қой актив Теле2 Билайн бәрі бар сүндеттейтін тағы бір бала керек болды ғой онда